Қара құрдым ғаламдағы ең жұмбақ нысандардың бірі. Ол соншалықты тығыз дене, тіпті жарықтың өзі одан қашып құтыла алмайды. Эйнштейннің жалпы салыстырмалық теориясына сәйкес, қара құрдымның дәл ортасында сингулярлық деп аталатын нүкте бар. Бұл кеңістік пен уақыт қисайып тығыздық шексіз болатын аймақ. Бірақ бір мәселе бар, шексіздік физика үшін нақты сан емес, ол біздің түсінігіміздің тоқтаған жері. Мұнда Эйнштейннің заңы жұмысын тоқтатады, ал кванттық физика әлі толық жауап бере алмай тұр. Сондықтан ғалымдар осы орталықта шын мәнінде не бар деген сұраққа жауап іздеп кванттық гравитация бағытында зерттеу жүргізуде. MIT және басқа институттардың ғалымдары соңғы жылдары жаңа идеялар ұсынды. Сингулярлық деген шексіз нүкте емес, ол кванттық құрылымдардың аймағы. Яғни материя мен энергияның ең ұсақ тербелмелі күйі. Loop Quantum Gravity теориясы бойынша қара құрдым ортасында кеңістік уақыт өзіне бүктеліп, кванттық секіру жасайды. Яғни қара құрдым ішіндегі материя жойылып кетпейді, ол басқа аймаққа қайта туылуы мүмкін. Кей ғалымдар мұны ақ тесіктің бастауы деп атайды. Ал басқа гипотезалар бойынша сингулярлықтың орнына кванттық көбіктенген аймақ бар. Онда кеңістік пен уақыт үздіксіз тербеліп, ақпарат жоғалмайды. Бұрын ғалымдар қара құрдым ақпаратты жояды деп ойлайтын. Бірақ жаңа кванттық теориялар бұл ақпарат жоғалмайды, тек деформацияланып қара құрдымның бетіндегі Хокинг радиациясы арқылы сыртқа шығуы мүмкін дейді. Қара құрдымның ортасы бос кеңістік емес. Ол ғаламның ең терең деңгейіндегі кванттық аймақ. Мұнда физиканың классикалық заңдары бұзылып, табиғат жаңа ережелермен жұмыс істейді. Бәлкім, дәл сол жерден біз ғаламның қалай пайда болғанын, үлкен жарылыстың артындағы шын механизмді түсінетін шығармыз. Кванттық сингулярлық бұл шексіздік емес, ол жаңа физиканың есігі.